Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін біз 890-шы есепті шығарамыз. 890-шы есепте 5 кішкене қорапша және 2 үлкен қорапша кәмпит 1,65 килограммға тең. Мен мынаны 5 кішкене қорапша дегенде, кішкене қорапшаны x деп, үлкен қорапшаны y деп белгілеп аламын. Енді қарайық. Үлкен қорапша кәмпит және кішкене қорапша кәмпиттен 3 есе ауыр дейді. Оны белгілеп аламын. Онда мен 1,65 килограммды мен граммға айналдырып аламын. Ол үшін мен 1000-ға көбейтемін. 1000-ға көбейткенде 1650 грамм болады, иә. Енді ал үлкен қорапша кәмпит кішкене қорапша кәмпиттен 3 есе ауыр. 3х деп белгілеймін. Және бізге кішкене қорапша кәмпит неше грамм? Кішкене ол х болғандықтан х табамыз. Енді белгілеу енгіземін. 5х қосу 2y тең 1650. Ол мына сөйлемге қарап, мен бірінші сөйлем тұр ғой, осы теңдеуді құрдым. 5 кішкене қорапша қосу 2 үлкен қорапша 1650 грамм. Грамм мен есептеп отырмын, мен ыңғайлы болу үшін. Енді 5х өзі қалады. Y-тің орнына мен 3х-ті қоямын. Онда значит мен мына жерге 3х-ті қоямын. Сөзде 5х қосу 2 көбейту y-тің орнына 3х-ті қоямын. Енді есептейік. 5х қосу 6х ол 11х. Тең 1650. Енді қарайық, балалар. Х-ті табу үшін қарапайым теңдеуде не істейміз? 1650-ді бөлеміз 11-ге. Х тең 150 грамм. Сол кезде бізде жауабы кішкене қорапшада 150 грамм бар. Сендер өздерің толық қып жазасыңдар, мен қысқартып жазып отырмын. Балалар, осы видеоның астында Telegram топ деп, Telegram топқа міне біріншісі, одан кейін Instagram-ға арнай тікелей эфирлерге шығып отырам, одан YouTube каналдарға сілтемелер тұрады. Соған арнайы қосылып қойындар.